Қоғамдық тәртіпті қадағалау қарқын алды. Елордалық полицейлер күшейтілген режимде жұмыс істеуге көшті. Оған алдағы күндері Астанада өтетін Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті себеп. Қазір жасақ саны ұлғайтылып, бейне бақылау қатаңдатылды. Сонымен қатар елордаға кіреберістерде рубеж стационарлық бекеттері қойылды. Онда қала қонақтары мен тұрғындардың құжаттары және тыйым салынған заттардың бар жоғы тексеріліп жатыр. Бұл жайлы Астана қаласының полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Олар саммит уақытында басты даңғылдарды көлік қозғалса уақытша шектелетінін айтты. Сонымен бірге астаналықтарды қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша қабылданатын шараларға түсіністік танытуға үндейді. Көшелерде және мәдени бұқаралық іс-шаралар өткізілетін орындарда қосымша қауіпсіздік шаралары қабылданды. Жасақтар саны ұлғайтылды. Бейне бақылау камераларын пайдалану арқылы визуалды бақылау күшейтілді. Автожолдардағы қауіпсіздікті қамтамасыз етуге ерекше назар аударылған. Делегациялардың арнайы колонналарын өту кезінде Елорданың магистралдық көшелердегі қозғалыс уақытша шектелетін болады.